Ал біз ары қарай елбасы жариялаған 5 реформаны жүзеге асыруға бағытталған 100 нақты қадамды рет-ретімен назарларыңызға ұсынуды жалғастырамыз. Сонымен біз бүгін 26-шы қадамға жеттік. Сот рәсімдерін оңтайлату және сот процестерін жеделдету. Азаматтық құқықтық даулар жөніндегі соттарға прокурордың қатысуын қысқарту. Азаматтық іс жүргізу кодексіне тиісті өзгертулер енгізу. Бұл 26-шы қадамның мазмұны. 27-ші қадам. 27-ші қадамда жекеменшік сот орындаушылар институтын одан әрі дамыту, сот орындаушыларының мемлекеттік қызметін біртіндеп қысқарту.